Шымкенттің боксшысы. Ал біз ары қарай тамашалаймыз. Гүлсая Ержан, Жібек Жарасқызы, 75 келі салмақ. Гүлсая Ержан салмақ түсірген білесіздер. О, міне қазір қазақ боксының бетке ұстар тұлғалары дейміз бе. Чемпиондары Ермахан Абраимов және Мұхтархан Дәлдәбеков назарыңызда болды. Қадірменді жанкүйер. Ал біз 75 келі салмақтағы қыздарымыздың жекпе-жегін асыға күтіп отырмыз. Біржан Жақыпов, әлем чемпионы, олимпиаданың үш дүркін қатысушысы, олимпиаданың чемпионы, әлем чемпионы Серік Сәпиев те жаңа назарыңызда болды. Ал боксшылар дайын екен, енді назарымызды шаршалаңға аударайық. Қызыл бұрышта Гүлсая Ержан, Қызыл орданың боксшысы. Жібек Жарасқызы, оның қарсыласы. Сонымен жекпе-жек басталды. Бұл салмақта іріктеуге шақ боксшы өзі тіркелген. Валентина Хальзова финалда, былайша айтқан кезде, осы кезде судың жеңімпазын күтіп отыр. Құлашты айырған қазір Жібек Жарасқызының соққысы. 1-2. Ох, артқа қарай Жібек Жарасқызы тағы да шегініп бара жатып соққы жасады. Гүлсая Ержанның әлі бір дөптеген соққысын байқамадық, е? Екінші номермен жүрсе де Жібек Жарасқызы. Соққылары дәл. Гүлсаяны өзіне қатты бір жақындатып жатқан жоқ. Міне енді атылған, бірақ бұл жолда Гүлсаяның шабуылынан ештеңе шықпады. Жібек Жарасқызы ұпайын түгендегендей көрінді. Енді пәлен түгендеп те қазір пікір айта алмай қалдық. Үрешілердің шешімі басқаша болып кетуі де әбден мүмкін. Оң қолмен тағы да Жібек Жарасқызының соққысы қарсыласының тұмсығына дәл тиді. Басты бұғып ал, бұмтылып жатыр, е, Гүлсая Ержан. Бірақ одан шығып жатқаннан шеде көп емес. Бірінші раунд аяқталды. Төрешілер шешімі екіге бөлінген. Үш төреші Гүлсая Ержанға берген. Екі төресі Жібек Жарасқызына жеңісті берген. Үшті еті. Yeah,
Екінші раунд тамашалайық. Жібекжар Асқызы бірден ұмтылған. Жаңа енді бірінші раундты білмеймін. Мен ойымша Жібекжар Асқызы белсенді болған секілдеді. Бірақ Гүлсай Ержанның жеңісін тіркеді. Сол үшін де ғой. Міне соққы тиді деп те кей кездері айта алмай қалды тамыз. Басымдық мынада деп те айтудан қазір аулақпыз. Жеп Жібектің тарапынан жасалған көрдіңіздер дәл тиді. Соңғы минут екінші раундтың бұл жерде екінші раунд барысында да бір аса бір үлкен өзгерісті байқамадық. Гүлсай Ержан бірінші номермен қазір жұмыс істеп жатыр. Жібектің сол қолымен джеб соққысы. Бірақ ары қарай клинчпен аяқталды. Клинч. Гүлсая тәжірибелі боксшы, әлем чемпионатында көрген. Бірақ әлем чемпионатында жүлдеге ілікпеген. Екінші раундтың соңы міне. Төрешілер тіккен бағаға көз тастайық. Екінші раундтың қорытындысы бойынша 10-9. Барлығы да Гүлсая Ержан екінші раундта жеңген дейді. Заключительный бой Гүлсая Ержан, Минск-Славянской области и соперница Жібекжар Асқызы из Жамбылской. Гүлсая давно в национальной сборной. Видели мы ее неоднократно на чемпионатах Казахстана, где она стабильно брала медали. В прошлом году в январе завоевала золото чемпионата Азии среди спортсменов до 22 лет. Это шикарно. На одном дыхании выступила Гүлсая Ержан. Выиграла у Чути Порнипа из Таиланда раздельным решением в категории до 81 килограмма. Там же и Жасмин Кизатова завоевала золото. Что касается Жібекжар Асқызы, то она так же, как и Валентина Хальзова и Гүлсая Ержан претендуют. Нельзя сказать, что у нее наивысшие шансы, но в то же время дали ей возможность
попробовать силы на этом мини-турнире. Валентина Хальзева все-таки чемпионка мира, но был у нее простой, после этого вернулась, брала медали. Но в целом, конечно, есть в категории до 75 конкуренция. Гульсая Ержан до этого в весе до 81 выступала, брала медали в рамках республиканских турниров. За счет одиночных ударов Гульсая старается набирать очки. Подбирается, выбирает комфортную дистанцию. Но надо заметить, что Жбек Жарасқызы тоже активно. Может, даже чуточку активнее, нежели ее соперница. В этой тройке старше, поопытнее именно Валентина Хальзева. Золото чемпионата мира завоевала на турнире в Астане в 2016 году. Но прошло уже 8 лет. За это время ни одно поколение выросло. Появились новые имена в женской национальной сборной. Валентина Хальзева сегодня тоже присутствует. Завершился бой. Нельзя сказать, что как-то активно проявляли свои качества Гульсая Ержан и Жбек Жарасқызы. Осталось только узнать, кто будет боксировать в финале с Валентиной Хальзевой. Да, Гульсая Ержан ничего неожиданного одерживает победу